Саламатсыздар ма? Дәріс тақырыбы, дәріс және конспектілеу, цитаталар. Цитаталар немесе басқаша дәйек көздер деп аталады. Қарастыратын сәйкес сұрақтарымыз. Дәріс түсінігі, дәріс түрлері, дәрісті конспектілеу, цитаталар дәйек көздер, дәрісті рәсімдеу. Дәріс бұл белгілі бір тақырып бойынша оқу материалын логикалық тізбекте нақты ғылыми тұрғыдан ұсыну. Жүргізуші немесе дәріс беруші алдын ала ойластырылған жоспарға сүйене отырып тақырыптың толық бейнесін береді. Тыңдаушылардың назарын негізгі ғылыми категорияларға, негізгі түсініктер мен ұғымдарға, ойларға көңіл аудартады. Проблемаларды пікірталас көзқарастарын анықтайды. Дәріс бұл есте қалар ақпарат көзі, сондықтан оны жазып алған дұрыс. Дәріс түрлері: кіріспе дәріс, ақпараттық дәріс, шолу дәрісі, мәселелік дәріс, визуалды дәріс және консультация дәрісі болып бөлінеді. Кіріспе дәріске тоқталатын болсақ, кіріспе дәрісте, яғни тақырыптың негізгі мақсаты және сол мақсатқа сәйкес негізгі мазмұны мен міндеттері баяндалады. Ақпараттық дәрісте белгілі бір тақырып бойынша негізгі ақпарат хабарлама түрінде беріледі. Шолу дәріс деген кезде, шолу дәрісінде белгілі бір тақырып бойынша негізгі мәселелерді ве шолу негізгі мәселелерге қарастырылған негізгі сұрақтарға шолу жасалады. Мәселелік дәріс деп айтқанымыз, бұл белгілі бір қойылған мәселені шешуге арналған, сол мәселені тарқатуға арналған дәріс болып табылады. Визуалды дәріс дегеніміз, бұл визуалды дәрісте, яғни ақпараттық технология көмегімен немесе ең қарапайымы слайд көмегімен слайдқа негізгі схемаларды, түсініктерді сала отырып баяндалған дәріс. Консультациялық дәріс деп отырамыз, белгілі бір тақырыпты кеңірек түсіндіруге арналған дәрістер аталады. Енді бұл дәрістерді конспектілеу керек. Конспектілеу бұл сынақ және емтихан тапсыру кезінде қажетті ақпаратты еске түсіруге мүмкіндік беретін жазбаша түрдегі тақырыптың қысқаша мазмұны. Дәріс оқылып жатқан кезде конспектілеудің негізгі түрлерін атап өтуге болады. Негізгі ойларды жазу, қысқартылған сөздерді қолдану, кілттік сөздерге мән бере отырып негізгілерін жазу және дәрісті тезис түрінде жазу. Дәрісті тезис түрінде жазу. Негізінен студенттер жоғары курстарда дәрістерді мүмкіндігінше тезис түрінде жазуға тырысады. Тезистер бұл дәрістің қысқаша тұжырымдалған негізгі ойлары мен идеялары немесе емтихан сұрақтарына жауаптар. Тезистер ғылыми жұмыстың көптеген түрлерінде қолданылады. Мысалы, негізгі жұмыс ғылыми мақала немесе ғылыми дәріс түрінде кеңінен берілетін болса, тезис оның осы мақаланың негізгі ойларын
қысқаша түрде қамтитын тезис болып табылатын мәтін түрінде беріледі. Сонымен қатар дәрісте біз дәрістің қай түрі болса да дәйек көздерге сүйене отырып бастапқысында шолу жасаймыз. Бұл дәйек сөз кез келген мәтіннен немесе сөйлемнен фразадан алынған нақты үзінді. Дәйек сөздерді рәсімдеудің жолдары бар. Ол дәйек сөзді тырнақшаға алып жазу, қос нүкте белгісінен кейін бастау, егер ол мәтін шетінде болса, егер ол сөйлем басында болса, онда біз тырнақшаларды ашып, бас әріппен дәйек сөз келтіреміз. Және дәйек сөзді тырнақшамен аяқтап, оның астына сан мен нүкте қоямыз. Бұл өткені санды қойып нөмірлеу сол дәйек көздердің негіздерін сол бетке көрсетуге қажет болады. Дәріс бойынша негізгі анықтамалар, негізгі тұжырымдар осы. Енді бізде мына жерде үш топ бар. Осы дәрісті тыңдап отырған сол үш топқа конспект жасау бойынша тапсырма ұсынып отырмын. Конспект тек қана дәрістен ғана жасалмайды. Конспект оқулықтан, оқу құралынан, монографиялардан да жасалады. Сіздерге осы IT саласы бойынша оқу құралы немесе оқулықтан мына тақырыптары бойынша конспект дайындаңыздар. Бірінші тақырып Python программалау тілі, Xamarin құралы. Екінші тақырып C# программалау тілі, интерфейстер. Үшіншісі C++ программалау тілі, Windows Form қосымшаларын құру. Алдарыңыздағы айтылған дәріс бойынша негізгі түйіндерді нәтижелей отырып, осы өзіндік жұмыс тапсырмаларын орындауларыңыз қажет. Бұл дәріс аяқталды. Назарларыңызға рахмет.